Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен өте дәмді жұп-жұмсақ бауырсақ жасайтын боламыз. Әрине біздің қазақтың келіншектерінің барлығы бауырсақ жасауды білмеуі мүмкін емес, дегенмен өзімнің жасалу әдісімен бөлісе кетейін. Видеоның соңына дейін қарап, менімен бірге жасаңыздар. Алдымен бізге керегі қайнаған ыстық су, басқа заттар бізде салқындау, яғни майонез, сүт, солармен араласқан соң жылы болады. Салқын сүт, майонез, сұйық май, тұз, қант, жұмыртқа барлығын салып араластырамыз. Барлық заттардың мөлшері төменде берілген. Сол жерден қарасаңыздар болады. Міне барлығын бірінен соң бірін салып, біркелкі болғанша араластырдық. Сосын біздің массамыздың жылы күйін бақылау қажет. Егер қатты тым ыстық болатындай жағдай болып жатса, дрожж салмаймыз, себебі дрожж қатты ыстыққа күйіп кетеді, ашымай қалуы мүмкін. Сондықтан жылы масса болуы керек, яғни жылы сұйықтық болуы керек. Соған 1 шай қасық шамасында дрожж салып, сосын ұнымызды өлшеп аламыз. Менде дәл осы мөлшерге 800-900 грамм шамасында ұн кетті. Барлық ұнды бірден салып жібермеңіздер, себебі қамыр қатты болып қалуы мүмкін. Аз-аздан салып жасаймыз. Міндетті түрде електен өткізіңіздер. Менде негізді електен өткізіп, барлығын бірден ыдысыма електен өткізіп қоямын ұнды. Сіздерге видео үшін тағы да былай көрсетіп жатырмын. Сұйықтық бізде жып-жылы болғаны дұрыс. Егер салқын болса да дұрыс ашымай қалуы мүмкін. Енді ұнымызды салып қамыр илеуді бастаймыз. Егер кішкене жетпей жатса, себебі әр ұн әрқалай, әр ұнның тығыздылығы әрқалай, кейбіреулер аз, 100 грамм минус плюс жағы болады. 100 грамм көптеу немесе 100 грамм аздау салу керек. Міне біздің қамырымыз осындай жұмсақ, әдемі қамыр болуы керек. Өте жұмсақ, қолға осындай жабысатындай болса, біздің бауырсағымызда дәл сондай жұмсақ шығады. Бетін жауып, ашытуға жылы жерге, міндетті түрде жылы жерге қалдырамыз. Біздің қамыр кішкене көтерілген соң, бетінен тағы да 1-2 рет басып, бетін жауып, тағы да жылы жерге қалдырамыз. Салқын жерде тұрып суып қалмасын. Егер салқындау болатын болса, бір үлкен орамалдармен орап қойғандарыңыз дұрыс. Міне біздің қамыр ашыды. Біз ойлағанда өте жұмсақ, жақсы болып көтерілді. Енді қамырымызды 2-ге бөліп, маған ыңғайы 2-ге бөліп жайған ыңғайлы, сондықтан 2-ге бөліп, осылай күлше жасап, зуала дейміз біз. Зуала немесе күлше осылай жасап, кішкене бір 10-15 минутқа тындырамыз. Сосын қамырды жайып, қамыр жұмсақ болғандықтан астына ұн сеуіп аламын. Және мен бауырсақты қатты қалың жасамаймын. Енді ары қарай қалың жұқалау жасау өз қалауыңызша. Менде кішкене жұқалау болады бауырсақтар. Қалай кесу де өз қалауыңызша. Мен домалақ етіп кестім, 4 бұрыш жасасаңызда. Осылай жасап, майлыққа қойып қоямыз. Бір 15-20 минут шамасында кішкене көтерілгенше. Бөлменің температурасы жып-жылы, ешқандай жел болмауы қажет. Қашытылған қамырмен жұмыс жасағанда міндетті түрде бөлменің іші ықтау, яғни жел болмайтындай жып-жылы болғаны дұрыс. Менде арнайы бауырсақ пісіруге арналған ыдыстың тазалығына мән бермеңіздер. Сұйық майымызды құйып, сұйық маймен де шедевр немесе маслозавод қолданамын, егер сұрап жатсаңыздар. 2 жағын қызарғанша пісіріп аламыз. Оттың асты жай болып, бауырсақ майды өзіне қатты сіңіріп қалмасын. Міне біздің ыстық жұп-жұмсақ бауырсақтарымыз пісті. Өте дәмді, міндетті түрде жасап көріңіздер. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздермен болған Умида. Кейінгі видеоларда кездескенше сау болыңыздар.